Зейнетке мерзімінен бұрын қалай шығуға болады? Елімізде 2024 жылы ресми зейнеткерлік жас ер адамдар үшін 63, ал әйелдер үшін 61 жас. Бірақ кейбір қазақстандықтар бекітілген жасқа толмаса да зейнетке шыға алады. Зейнетке ерте шығуға кімдерде мүмкіндік бар? 7 жылдан астам қауіпті өндірістерде жұмыс істейтін 55 жастан асқан қазақстандықтар. Олар арнайы төлем алу үшін қызметінен босатылады, немесе жеңіл жұмыс қауыстырылады. Еңбек сіңірген жылдары бар, яғни белгілі бір кәсіби қызметте еңбек өтілі бар азаматтар. Мысалы, құқық қорғау органдарының қызметкерлері, әскери қызметкерлер, ерекше маңызды және құпия хат-хабарлардың көрерлері. Алайда кейбір құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне жасы бойынша, немесе еңбек сіңірген жылдары үшін зейнетақы төлемдері ерте тағайындалмайды. Олар конституциялық соттың өкілеттіктері лауазымда болу мерзімінің өтуіне байланысты тоқтатылған. Ай сайынғы өмір бойы күтіп бағуды алатын судьялар, ай сайынғы өмір бойы қолдау алатын отставкадағы судьялар. Сонымен қатар еңбек сіңірген жылдар үшін 2012 жылдан бастап арнаулы атақтарға, сыныптық шендерге ие болу және нысанды киім кию құқықтары жойылған азаматтар, сондай-ақ 2022 жылдың шілдесінен және 2023 жылдың қаңтарына дейін ішкі істер органдарында қысқартуға ұшыраған, бірақ сол кезде 12 жылдан астам еңбек сіңірген жылдары болған медицина қызметкерлері зейнетке ерте шыға алады. Оған қоса, оларға тергеу изоляторларында немесе қылмыстық атқару жүйесінің мекемелерінде орналасқан медициналық ұйымдарда жұмысын жалғастыру туралы шарт қойылады. Сондай-ақ Қазақстанда 5 және одан да көп бала туған немесе асырап алған және оларды 8 жасқа дейін тәрбиелеген әйелдер 53 жаста зейнеткер атана алады. Төлемдерді алуға өтінішті бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан электрондық үкімет порталы арқылы беруге болады.